Алматы облыстық ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің бұрынғы бастығы 6 жылға бас бостандығынан айырылды. Талдықорған қалалық соты 2022 жылы 5 қаңтар күні департаменттің жеке құрамына ғимаратты қорғамау туралы бұйрық беріп, өзі қашып кеткенін дәлелдеді. Сондай-ақ ол қызметтік және құпия құжаттарды жойып, барлық қызметкерлерге үйлеріне қайтуды бұйырған. Осылайша ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің ғимараты қарсылықсыз берілген. Сот шешімімен оның әскери шені, мемлекеттік сыйлықтары мен ордендері қайтарып алынды.